Four. Бәріңізге сәлем, достар! Бүгін мен сіздермен Блогер ТВ және менің қасымда қарындасым Жанна бар. Жанна, достар, Бәріне сәлем. Бүгін біз мынандай аквапарк дей ма, сондай жерде, Американский горки. Иә, осы жерде ойнайтын боламыз Майнкрафттан. Және де бұл новый версия. Тасбақалар бар. Ата тұрыңыздар. Короче, міне, достар, бастадық. Басқақтасың сен. Қайдасың мен? Е, жерге түсшейші, жерге түсшейші. Ең басында. Мында қалдың сен. Мында, мында. Билет алып алдым. Билет алатын жер тұр ғой. Билет алдым. А, тұрсың ғой. Билетті алдым да кеттім. Затқа барамыз енді. Білмеймін, мен ұшып бара алмасам. Деп жерден қызық. Так, бірінші смотри клипы. Эй, мына жер зат қой. Что это такое? Так, Онерланд деймін, бірдеңе. Мында тұр. Типа магазинчик. Мына компьютер, мына жақта картинки. Давай, мен продавецпін, давай. А, чё, чё? Мен Ой, криперге кетіп қалдым. сындырып кетіп отыр. Криперге кетіп қалдым. Продавецпін мен. Чего желаете? Ничего, ничего. Mother Insurance ма, бірдеңе дейді. Короче, лабиринт дейді мына жерде. Йо, зеркальный лабиринт. Қалай кірдің? Бері кел, бері кел, бері кел. Кіршіші енді тезірек. Бұл кір, зеркальный лабиринт. Йо, айуан екен мына жер. Айттым ғой. Ой, таба алмай жүрмін мен, адасып кеттім. Мен білемін, мынандай жерді ойнадым мен. Менің артымнан жүр, менің артымнан. Қайдасың? Менің артымнан жүр, бері кел. Ой, ойбай. Бері кел, менің артыма кел. Мен Білмеймін білемін мен. қай жерде екенін. Менің қасымда. Адасып кеттім мен. Жоқ, қасқа мен уже шықтым. А, жоқ, шыққан жоқпын. Е, оп, оп, оп. Мен шыққан шығармын мүмкін. Ха-ха-ха, мен шықтым. Жоқ. Шықтың ба уже? Мынау басы ғой, ей. Қадалшы, қадалшы, мен шығып қалдым. Е, выходтың қасында. Ей, жоқ, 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 ол жер емес. Мына Біртүрлі екен де. Қазы. Иә. Е, шықтым, шықтым. Выход, выход. Ақыл қадалып қалдың ғой. Ей, Мен уже басқа аттракционға кете берем. Миым айналып қалды, мен мына алып. Какой-то мына жерде американская горка ма, типа сондай зат бар. Мында келген мен өлемін, мына жақта шіріп өлемін. Ой, ана золото блоктарды көріп тұрсың ба? Бер. Қайда ана алтын блоктарды, қайда алтын блоктар? Алтын, екі алтын блок. О, басына кетіп қаламыз ғой. Вообще нуб екенсің ғой. Пауза, достар, күте тұрыңыз. Біз өтіп болған соң сіздерге қаратып келеміз. Жоқ, жоқ, жоқ. Или өтейін Өтіп деп болғанша емес, өтеміз, өте берейік. Мен бір аттракцион қасында тұрамын. Білмеймін, бір болатын шығармын соны. Достар, кешіріңіздер, мен шыным келіп кетсе, бұны сындырып өтіп кетемін. Қыздан қалған выход. Мәссаған, мәссаған. Сындырып өтіп кетер. Мен басқа аттракцион, типа зымырандамын. Шықтым, шықтым. Мен зымырандамын ба, сондай бірдеңелер. Уф, шықтым ау, әйтеуір сындырып, сындырып. Қақта мен жүйелі қалды ғой менде. Мен типа, чё? А, мен американский горканың қасындамын, міне қара, старт деп тұрған жерінде ма? Осы жердемін. Вагонеткаға отырып мен кете беремін. Айтып жатыр, сен қаяқтасың? Мен кеттім уже. Кеттім демей. Сен көріп тұрған жоқсың. Мен ана типа тұр ғой. Мына жер, мен мына жердемін мен. Осы жерде. Мен осы көк заттың ішіне кіріп кеттім мен. Бір, екі, үш. Зачем андай блоктар жасамай? Қара, жай. Неге андай блоктар жасамайды? Қаяқтасың сен? Электр. Ей, мен американский горкада жүрмін ғой, адас. Мен мына картаны кішкене ойнап едім, достар. Бір рет Мен жазып әмбе сенің үстінде жүрмін, ойбай, сындырып кетіп жатыр. Ана неге қатты болмай жатыр? Блин, жай болып. Бат, бат. Вообще для детей сияқты американские горки, потому что өте жай, достар. Кетсең для детей саған. Құлап Ойлайсың. кетсең ғой, бірақ дәл осындай зат қой. Блин, не зат екенін. Ол да мен уже кататься еттім. Вагон жоқ қой, мына жақта вагон жоқ Ей, қой. сенің затыңда тұр ғой, типа инвентарыңда. Ой, инвентарьны алдың ба сен? Жоқ, менде өзінен жетті. Сундукта тұрды ма? Жоқ, өзінен тұр. Ей, мен кеттім, типа флажоктарға ма? Ну, А, тоже американские горки. Это типа парк. Ә, мен тауыма тұрмын ана Мен вагонда. Карусельге кеттім. Карусельге кеттім. Мә, Е, бупенькінде ме? Иә, бөпелердікі. Иә. Ой, мына жақта тұр екен ғой вагон. Так, енді мен қай жаққа барсақ болады? Жоқ болып кетті мына вагон. Ёшкин. Мына жерде бәрі рельсы жасамайды. Иә, электрический рельсы жасамайды, прикинь. Енді не істейміз? Мә, мен қатып қатып жүріп жатыр, достар. Ойбай, мынау жай жүреді екен ғой. О, мен судың. Мен, походу, артқа кетіп қалдым мен, ана қара. Жер сымды қара. Иә, мен аквапарктың горкаларына келдім, су горкаларына. Күшті ме екен, қалай екен? Білмеймін әлі, енді шығып жатырмын. Қайсысымен былай болса, мына жермен оң немесе сол жаққа, мына жерге барамын. Оңға. Мына жерге барамын. Күшті екен мына жер. Достар, жарайды. Так, енді нақты бір лавовый горкалар бар. Достар, осыған барғым келіп Ә, жатыр. болдым мен, түстім. Түсем, түсем мен. Жақтамын мен. Так, мен лавовый типа сондай горкаларға бара жатырмын. Айбуй, құладым мен. Забраться. Не кеттім. Типа горкалар. Старт. И вот мына жақта аты шығып қойды ғой нөлесе. Мен Міне, мынаған лавовый гонка. Е, мен сонда сол жақта жүрмін. Не, что такое, брат? А, электрические рельсы. Аспан астына бара жатырмын, астына ұшып бара жатырмын, білмеймін, бірдеме істеп бара жатырмын. Аспан көрініп тұр, білмеймін, бір жаққа Ой, ұшып бара жатырмын. Анақпен жүрме, жүрме, тупой, жүрме анаумен. Білмеймін, бір жаққа құлап бара жатырмын. Тупой, енді тұрсайшы. Енді тупа жасаймын, басамын. Сен мына жақта тұрсың ғой, топас. Тұрған жоқпын, қалай көр. Жоқ қой, қайдасың? Е, күтеші, выход қайда? Вообще ештеме көрінбей тұр, көрінді ма? Қазір тупа жасаймын, тұра тұр. Бошты. Чат. Ай, чат деп. Эй, единорог, единорог. Идем, шал, шал, быстрее. Мына жерден типа невидимый блоки ма, сондай зат істелініп тұр. Мына тупа жасашы өзің. Да. Болсын, бұл чат Жоқ емес. қой, зат. Менде бар еді ғой ана версияда. Кешірерсіздер. Ана зат ана. Бір сообщение написано. Болды, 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 түсіндім, түсіндім. Арасын ашып тупа деймін, ә? Жоқ та. Жанна деген барлығы бас әріппен жазылады ғой да. Иә. Жанна арасына 999 ба? 666. Ой. На этом уровне чит отключен. Чит отключен, дейді, братишка. На этом уровне читы отключены. О, блин. Тогда мен шоп потом закрою. Команда не шығып кетемін ғой. Та та та. Достар, бүгін мен осы деймін, қайта жалғастырып жатармыз. Достар, бүгін мен осы сіздермен болған блогер ТВ және қасымда Жанна ТВ. Бүгін мен осы, сау болыңыздар.